Иңізге яқшылық балы қарушылар, эфирде Қарашай Шеркеш өкімет телерадиокомпанияның оғай бөлігі. Береміз сон хабарлады. Республикада коронавирус инфекциясы бойынша аллер брифингте белгіленді. Яшаушыларды оңайсыз меканлардан көшіру программаның қалабында 16 адам яңы меканларға көшті. Тоқтамыс СПК-сы күзгі 40 құлықларын бітіреділер. Сау дүнияға яйылған коронавирус пан ауыр әлге келіп тұры. Сол себепле Россияның Роспотребнадзоры адемлер топласып елған ерлерге медициналық маскаларды тағу бойынша бұйрық берген. Біздің республикадағы Әл ақында брифингте сөз көтерілінді. Эндіден алып қыралымыздың яшаушылары ямағат көліклерді, таксилерді, сорынларда МЛ-ден артық болып, бір ерге иылған ерлерді медициналық маскалар тақпаты ісілер. Масочный режим, я имею в виду в нашей республике, он и был введен, и не отменялся. С мая месяца указом главы нашей республики Рашид Брисбеевича Темрезова, он является руководителем регионального штаба по борьбе с новой коронавирусной инфекцией. И я, как главный государственный санитарный врач, уже вот сегодня внес предложение, и он должен принять решение по усилению мер безопасности и ограничительных мероприятий на территории нашей республики. Медициналық маскаларды эндіден алып, білімлендіру отанларда, ем бала бауларда, бары оқытушылар, ем тербиялаушылар кимее борыш. Оқушылар болса, өз қарарларына көре. Начиная с директора школы, либо директора детского сада, заканчивая охранником, весь персонал должен на рабочем месте быть в маске. То, что касается школьников, это норма рекомендательного характера. То есть, если родители считают необходимым, а я считаю, что это нужно, отправить ребенка в школу в маске, они должны это сделать. Түрлі организацияларды өз құлықшыларын ковид маразынан профилактикалау бойынша яуаплық етекшілерден соралаяқ дейділер Роспотребнадзорда. Яңы постановлениемен байланыста штрафлардың өлшемі өскен. Ответственность очень серьезная. На граждан предусматривается штраф от 15 до 40 тысяч. На индивидуальных предпринимателей и должностных лиц от 50 до 150 тысяч. За то, что они не соблюдают установленные требования по масочному режиму. На юридических лиц от 200 до 500 тысяч. Протоколы по данной статье могут составлять сотрудники полиции, сотрудники Росгвардии, рассматривать эти дела суды. Иынның ұзында Қарашай Шеркеш республикадың бас врачы ковид пен аллер алдыда қалай түзілінегі ақында ойларын айтпады. Неге десе мараз соңына дейін тергелмеген, ама барысы де яқшылыққа сенеді. Сонда әлде прививкалар етпе керек ақында да яны сөз көтерілді. Алдыда қыс айлары, суық маразлар яны өршіге екілер. А республикаға коронавирустан вакцина түсті дегенлей, оны тек мақұл көрген яшаушылар еттірейкілер. Рабят Кокова, Альбина Ламкова, Али Бастанов, соңғы хабарлар. COVID-19 ән басқа инфекция маразыларынан балаларға қалай сақланмаға болаяға ақында Россиядың ден саулықты сақлау тармағының отличнигі Татьяна Кумратова ашықлап хабарлайды. Сөйлігі заманда COVID-19 коронавирусный инфекция саулай дүниады тегісілі парады, пандемия деп аталады. Көп адемлер ауырыдылар, өлімлер деп біргесек болады олардан. Тергеп қараған заманда қайсы қыралыларда көп өлім болған екен. Прививкалары әтілмейтан қыралыларда көп болған деп. Біздің ұралда БЦЖ прививка, пневмококковы прививка көп әтіледі, почти тегісілеп көтірі балаларға да әтіледі роддомнан баслап, и бірінші елда. Балылар COVID-19 пан ауырыдылар, но еңіл кетеді оларда. Ел сайында біздің құралда прививкалар әтіледі гриптен. Ол иммунитетті көтереді, құры бір грипке ту.
общий вирусный иммунитет. Сонадан себеп коронавирусная инфекция данда грипповая прививка ярдамет пеке болады. Оның осложнениелерінен, оның қиын озған формаларынан. Балаларда қайтып профилактировать етпеу лақты школларда, садиклерде. Маска киіп үрмеге, бек юқырымызге етпеске, қоларыңызды антисептикпен юмаға, коваден болған ерлерге бармасқа. Кенімді балар ауырса, зат етпеу лақты басында, маразын басында, ең басында. Бала ауырғанман балады изолировать етпеу керек. Школға, еді садикке ивермейміз, үйде қалдырамыз. Ковытып ас су ішіріп, тамағымызды, тамағын шайқамаға, шалт-шалттан рамашкадын атвар болсын, мирамистин, хлоргексидин, просто суман шайқатып үйретіп, балады тамағын шайқатпаға. Емді врач шақырып, үйде ятпаға керек бала, еті күн, он күн, қайтақым керек болса да, емді ару болғашқым, асықпай үйде тұрып демлемей керек бала. Соңында уже школға садикке вермей керек. Бірнеше күн озғаннан соң, баладың общий иммунитеті көтерілгеннен соң, уже восстановиться еткенен соң бала. Ауыл хозяйства тармақлары күзгі қырқылықларын бітіреділер. Олардың еңіл болмаған әрекетті арқалы үкіметіміздің бар яшаушылары түрлі азық тамақ затларыман ажытсізленеділер. Тоқтамыс СПК-сынан Рабиат Кокавын беру. Ноғай районының Икон халқ ауылында орналасқан Тоқтамыс СПК-сы оңыз ию бойынша құлықларды бітіреділер. Урожайность ниже, конечно, чем... Бұйыл оңыз озған илдағынан есе бір аз кем. Амазарары жоқ. Тұшықтажыларды яппаға шалысыз. Покрыть затраты по ее производству. Әлігі заманға келісілі тракторлар. Егін егу бойынша йоғары сапатлы техника алатлары ол хозяйство құлықшылардың әрекетін еңілетеді. Бірерді күннің әлі бұшау етсе де асылықты заманда имаға үлгірейік біз, дейді ауыл хозяйство етекшісі. По плану мы ежегодно планируем завершить. Қараша айының бірінші күнлеріне дейін біз әдеттегінше оңық сүйу құлықларын бітірмеге асығамыз. Неге десеңіз, оннан соң күн түрленіп, әрекетлемеге ауыр болады. Соңғы елларда республикада ол хозяйство тармағы өрленіп, ем өсіп барады. Ол зат алдыға салған есапларға заманлыша етісуге, ем асылықты таралтуға икон себебін тидіреді. Рабиат Кокова, Руслан Жукаев, Расул Бердиев, соңғы хабарлар. Сөйлеп болса, бүгінгі күн әлі ақында қысқа білдіру. Бүгін қараша айының екісінде Қараша Шеркеш Республикада бұлытлы күн, ямғыр. Шеркес қаласында кеше 8-9 градус, күндіз 12-14. Ноғай районында болытлы күн, ямғыр, кеше ауа 8-9 градус, күндіз 13-14 дейін. Все, что вас радует, обязательно будет с кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Біздің қаралымызда яшаушыларды оңайсыз меканлардан көшіру программадың қалауында Еркен шахар поселогында 16 адем яңы меканлармен ажытсызленгендер. Толық хабар алдыда беруде. Еркен шахар поселогына кіретаған плодосовхоз совет заманда еңді бай ем келімлі хозяйстволардың бірісі еді. Сөйлігі заманда мұнда не бау, не социалық, еді маданият орталықлары йоқ. Бұ ек шарлақлы үйді 386 квадратлы метрді яшаған 16 адем бұйыл 2019-2025 йылларда яшап болмайтаған меканларды йоғалту деген программан қалбында көшірілгеннер. Бізде поселок Еркен шахарда, мені мұнады үй бар еді, аварийный. О 2016 елда признан болған аварийный болып, 8 квартир бар еді үйде, 16 адемді расселить еткенлер в рамках национальной программаман.
денежный компенсация вергендер. Біздем да межведомственный комиссия ман келеп адемлер қарағанлар квадратура ман ақша вергендер адемлерге. Адемлер аше жалоба вергендер заявлениелер мен на основании заявлениелерне коре ор национальный программаға сөйтіп көрсеткендер мына үйді и вне очереди мына үйді расселять еткендер, потому что мында крыша да жоқ, коммуникациялар да жоқ. Районнан білемін, ағанларын шаһардан, ағанларын білемін, некоторылар, по-моему, кеткендер Ставропольский краяға. Сөйлігі заманда еркін шахарда адемлер яшамаға қарарланмаған осал әлге келген меканнар йоқ деп білдіреді ерлі администрацияның құлықшылары. Саулайара республикамыз бойынша 2015 елдан алып сөйлігі заманға дейін 95 үйден 1591 адем көшірілген. Бұл меканнардың саны 20 метр квадратлы метрге етеді. Қараша Шеркеш Республикасында 2024 жылға дейін 7 көп шарлақлы үйлерден яңы меканларға 170 адемді көшірмеге қарарланады. Алимат Матакаева, Мухаммед Ашыбоков, соң хабарлар. Өз берулерімізде біз ноғай маданиятына, адабиятына ноғай үліслерін кіргісткен адамлер ақында хабарлаймыз. Олардың бірісі Құрыптұрсын Оразбаев еді. Оның яшау елі ем қалдырған асывалығы ақында Алимат Матакаева хабарлайды. Құрыптұрсын Оразбаевтың аты ноғай оқушыға 50-ші елларда белгілі болып баслаған. Оның даңыл сағыны, толқынлар, атадың құшағы, саван түві, сара алтын, насып елдіз деген кітаплары ноғай адабиятына икон үліс боладылар. Тұршын Башиевич Оразбаев ноғай әдәбиятында белгілі орынды тұтады. Шөлді туған әдем, кен шөлінді, өзі де кен әдем еді. Язбаға затлары да бар еді. Ол 1924 елда туған. Еңде қиын заманларында яшауда, қиын заманда. Бір өкіметті ауысып, біреу келіп, біреу кетіп тұрған заманда ашылықты білген, қиындықты сезген, қауғады басынан өткерген адем, ол адем өзіні сый беріп біледі, өзінің еткен құлығына. Сонда зейіп ол Боранлы ауылда туған, Боран ауылында. Сонда мектепті де оқытылған, оннан соң институтқа түсіп, институтта білімінде алған. Құрыптұрсын Башиевичін ақында айтса, Фазил Апасович айтатан еді. Ол өткір қалемлі адемді. Сөйін Имамалич айтатан еді. Шешен тілі адем Оразбаев деп. Күз суреті алауланып, дуланып, көз алдыма тізем тіркем қонғандай. Күмінлескен күз ерна қуанып, күйгөліклеп мен науамды ойғандай. Бұл алемет сөздерді шайыр күз шағына атаған ем оның арбы шығармасы да сондай алемет сөздерге бай болады. Ноғай шөл бізге бек көп зегенді адемлерді берген. Ол біріншілей Оразбаев, ол Құрыптұрсын Луса Курманалиев, Зейіт Кайбалиев, Гамзат Аджигелдиев, Кадрия Темирбулатова, Сыраждин Батыров, оннан басқаларда Шандиева ерші, Беке Кулунчакова. Ене сол шөлдің иісін ескілеген, шөлдің яйнап тұрған шешекейлерін ескілеген шөл адемлері, кен адемлер. Шөлдерін мақтап, шөлдерін адемін ақында язып, олар өздерінің кітапларына сый бердіреді. Ноғай әдебиетіне, ноғай аң культурасына еткен ісі икон. Өткір қалемлі жазушы, шебер тілі шайыр Құрыптұрсын Оразбаевтың асабалығы ноғай әдебиетінің бетлерінде өмірлерге қаляқ. Ем бұлайда Суын Капаевтың оның өнершілігіне қаратқан ятлауын оқығымыз келеді. Өнерлі сөзге шеверің, шевердің түбі сары алтын, шөлдегі егіт яслардың айттырдың халыққа сен атын. Алимат Матакаев, Рашид Токов, соңғы хабарлар.
Бал қараушылар, білдіру бөлігі осы өз қолығын баттырды. Тексіз экранлардың алдынан кеттеге асықпаңыз. Ноғай бөлігі өз берулерін, яны бартырайық. Мен болсам сізбен келейік, юмаға дейм аманласамын. Яқшылық баңалыңыз.